полный подвал воды. И полное бездействие аварийной службы и КСК. Уже полнедели температуры, вообще даже в подвал зайти невозможно. Дома сырость. Там дальше где-то течет, туда же пройти невозможно. Вон какие-то сапоги. Ал Алматыдағы көктем бір ықшам ауданындағы көпқабатты тұрғын үйдің халқы бетбасын тұмшалап жүр. Жертөледе тозығы жеткен кәріз жүйесі жарылыпты. Жағымсыз иіс тұншықтырып барады дейді. Бұқара өз күшімен пикті жауапқа тарта алмағандықтан баққа жүгінуге мәжбүр бопты. Тараптар тартысын тілшіміз Гүлшат Арыстанбекқызы бақылап қайтты. Көктем бір ықшам аудандағы көпқабатты тұрғын үйдің жертөлесіндегі көрініс бұл. Мұндағы жағымсыз иіс қолқаны қабат. Тозығы жеткен кәріз жүйесінің құбыры жарылып, астыңғы қабатта тұратын тұрғындар қиналып жүр. Айтуларынша, бірінші қабаттағы пәтерлердің қабырғасы үнемі ылғал тартып тұратын көрінеді. Кешкі уақытта подъезге кіргенде ылғал болып тұрады. Мына жағымсыз иіспен қосылып, тіптен мазаны алады. Мысалы, мен дем ала алмай қиналамын. Тыныс алу жолдарының ауруына шалдығамыз ба деп қорқам. Үйдің іші тіптен қиын жағдайда. Иіс бүкіл төсек көрпемізге сіңіп қалған. Ал жуынатын бөлмеден құбырдың ішінде бір нәрсе шіріп жатқанда иіс шығады. Тұрғындар пәтер иелері кооперативіне бірнеше рет арызданған, бірақ көмек болмапты. Көмек тұрмақ төрайымды көру үлкен арман дейді. КСК-ға енді көршілер бәрі айтып жеткізіп жатады, ол кісілерге жаңағыдай тазаладық дейді, бірақ енді қазір көріп тұрсыздар, өздері келмей жатыр, және шақырдық, негізі айттық, телевидение келеді, осындай жағдай мәселені көтеріп жатырмыз. Подвалдың бәрі суға толып кеткен, жағымсыз иістер шығып жатыр, неге десеңіз. Неше түрлі нәрселер бәрі ағып, соның иістің бәрі үйге бірінші этажға сіңіп жатыр да. Киім кешек, көрпе жастықтың бәрі өзі иістеніп кеткен. Бұған дейін төрайымды іздеген, таппаған. Бұл дауға түсірілім тобы араласқанда күрмеуі қиын мәселе болып көрінген жағдай оңай шешілді. Состояние подвала вообще плачевное, там все гниет. Көктем бір ықшам ауданы тұрғындардың талап-тілегі шешімін тапқандай. Бүгін жертөлелер арнайы құрылғылардың көмегімен құрғатылды. Халық үшін бұл үлкен сый.